Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев қаламызда өткен жылы салынған Сарыарқаның зауытының жаңа технологиямен өндіру жұмыстарын барып көрді. Сондай-ақ Тау-кен темір кәсіпорны кремний зауытының алдағы жылдар атқарылатын жаңғырту жұмыстарымен танысты. Кәсіпорын 2019 жылға дейін 1,5 миллиард теңге тұратын инвестициялық бағдарламаны іске асыруды жоспарлауда. Сарыарқаның зауытының басшылары қонақтарға нан тоқаш өнімдері мен өндірісінің технологиялық ерекшеліктері мен өндірісте қолданылатын әдіс-тәсілдерін және келешектегі жоспарлары туралы баяндап берді. Кәсіпорын онда ыдыс сақтау орны, су өңдейтін бөлмесі, кондитерлік цех пен қалыпты нан пісірілетін туннельдік пеші бар кешеннен тұрады. Одан кейін зауытта шығаратын нан тоқаш өнімдерінің көрмесі көрсетілді. Аталмыш кешен қаламыздағы сауда орындарының көпшілігін қамтамасыз етеді. Сағынтаев бастаған министрлер сапар барысында Тау-кен темір кремний зауытына да барды. Онда кремний ерітінділерін шығару, тазарту, құю цехтары мен сақтау қоймаларын аралап көрді. Одан кейін компания кеңсесінде жиын өткізіліп, министрлермен бірге облыс әкімі мен өңірдегі үлкен компания басшылары да қатысып пікір алмасты. Аймақ басшысы аймағымыздағы ірі кәсіпорындардың атқару қызметтерімен таныстырып өтті. Сондай-ақ облыстағы өндіріс өлкенің мәселелерін де тілге тиек етті. Оның ішінде жаңа медициналық орталық пен жылу беру орталықтарын модернизациялау да кезекте тұр. Аймағымызға облыстық жаңа клиникалық аурухана қажет. Клиникалық аурухана 1946 жылдары салынған және әбден ескерген. Ал жаңа құрылғыларды орнатуға ғимараттар әрі ыңғайсыз. Республикалық бюджеттен қаржы бөлу үшін жобалық сметалық құжаттары дайындалуда. Екінші онкологиялық диспансерінде жағдайы мәз емес. Онда да бөлмелер тар, науқастар сыймайды, құрылғылар тығыз орналасқан. Бүгінде қосымша ғимарат салу жоспарлануда. Жиын барысында Бақытжан Сағынтаев технологиялық модернизация шараларын кәсіпорын басшыларымен бірлесе талқылады. Өнім өндіру көлемін үлкейткен сайын кәсіпкерлер пайда табуды көздейтіні рас. Бұл кезде табиғи ресурстарын тиімді пайдалану көздерінде тиімді қолдану керек. Біз ертеңгі күнде ойлауымыз қажет. Өндірістерді модернизациялау кезінде халыққа қажетті сапалы және коммерциялық тиімді өнімдерді өңдеу саласына мән беру қажет. Сонымен қатар жұмыскерлердің жағдайында жасау керек. Премьер-министр облыс әкіміне жұмыс жасап тұрған кәсіпорындарды заманауи түрде жаңғыртып, нәтижесінде қысқарған жұмыскерлерді қайта оқытып, оларды жаңа технологияға сай даярлауды да ескертті. Ерлан Жақанұлы, сіз баяндамаңызда ол мәселелерді айтқан жоқсыз. Сіз облыстағы ірі кәсіпорындарға емес, бәріне де жауап бересіз. Жаңа техникалар келгенде жұмыскерлер қысқарады. Сонда олар қайда барады? Оларды кәсіпорындар қайта оқытсын. Қаншама еңбеккерлер қаңғып кеткен. Компаниялар осы жағдайда ескеруі тиіс. Ол облыс әкімдігіне тікелей бақылауында болуы керек. Премьер-министр сала басшыларына көтерілген сұрақтарды жедел қарап, шешуді тапсырды. Оған қоса өнімдерді экспорттау мәселесі Еуразиялық одақтың мемлекет басшыларының кеңесінде талқыланатынын атап өтті. Жаңабек Нарып, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.